Ресейлік пилоттар Дамир Юсуф пен Георгий Мурзин Мәскеу түнде апатты жағдайда ұшақты жерге қондырды. Оралдық әуе линиясына тиесілі Airbus A321 ұшағы Мәскеу Симферополь бағытына қатынапты. Әуе кемесі биікке көтерілгеннен кейін қозғалтқышқа құстар тап болғандықтан өртке орана бастаған. Экипаж ұшақты Жуков әуежайының қасында орналасқан алаңға қондыруға шешім қабылдайды. Олар қозғалтқышты сөндіріп жерге жұмсақ қону үшін шассиларды ашпапты. Әуе кемесі аман-есен жерге қонғаннан соң жолаушылар үрмелі тараптармен жерге түсірілген. Борттың ішінде болған 233 адам дінаман, ал 76 жолаушы түрлі жарақат алған. Олардың 19 бала 6 бүлдіршін аурухана керуетіне жөнелтілген. Стюардессаның бірі ұшақта өрт тұтанды деген. Енді біздер соны уайымдап отырмыз. Абдырап қалдық. Бір ер адам менің соңымнан еріңдер деп айқай салды. Біздер жолмен жүре бастадық. Елдің үкіметі қос пилотты батырға теңеп мемлекеттік наградаға ұсынамыз деп уәде берді. Алайда экипаждың командирі Юсупов өзін батыр деп санамайды. Командирдің жолдасы да оның пікірімен тоқта келісіп отыр. Герой это слишком громко. Менің ойымша батыр деп айту артық секілді. Иә, мен жолдасыммен мақтанамын, бірақ ол менің күйеуім. Оны мен маған жасап жатырған батырлық үшін жақсы көремін. Геройский. Ресейдің авиация апаттың неліктен болғандығын анықтау мақсатында арнайы комиссия құрды. Израиль екі американдық әйел конгреске демократиялық партияны сайлаған Рашидет Лайф пен Ильхан Омарды елдің аумағына кіргізбеуге шешім қабылдады. Бұл туралы елдің үкімет басшысы мәлімдеді. Біздер демократиялы әрі ширақтан келе жатқан елміз. Біздер елге келе жатқан мейманды құшақ жая қарсы алып, сын пікірді қабылдаймыз. Көп жылдан бері демократтар республикалықтарды жылы шыраймен қарсылап келдік. Алайда біздер жан жүйесінде Израильге байкот жариялап, еврей үкіметінің заңын аяққа таптағандарды елге кіргізбейміз. Тлайб пен Омар ақыштың конгресіне салынған алғашқы мұсылман әйелдер. Олар бірнеше мәрте Израильдің Палестинаға жасаған әрекетін сынға алған топтардың құрамында. Алғашында Израиль оларды елдің аумағына кіргізбекші болған. Алайда сәрсенбі күні үкімет басшысы кабинеттің мүшелерімен ақылдасып шешімін өзгертті. Тлайб пен Омар өздерінің мәлімдемелерінде палестиналық байкот пен санкция салу туралы қозғалысты қолдайтындықтарын жариялаған. Ал Израиль заңнамасына сәйкес осындай көзқарас ұстанған қозғалыстың өкілдері елге табан тіремейді. Дональд Трамптың өзі қабылдаған шешімге таңғалмаған жеткізді. Ол өзінің твиттерінде Израиль егер конгреске мүше Омар мен Тлайбты елге кіруіне рұқсат берсе, үлкен ағаттық жіберген болып саналады. Олар Израиль мен күллі еврейлерді жек көреді. Сондай-ақ оларды өзге ештеңеге сендіру мүмкін емес депті. Соңғы айда Дональд Трамп демократиялық партиядан сайланған Тлайб пен Омарды және өзге де екі адамның жұмысын сынға алған еді. Кабулда той үстінде теракт болды. Салтанатты шараның шырқын өзін-өзі өлім тіккен азамат бұзып, жарылғыш затты жарып жіберді. Салдарынан 63 адам қаза тауып, 180-ден астам адам түрлі дене жарақатын алған. Зардап шеккендердің арасында әйелдер және балалар бар. Күйеу жігіт пен қалыңдықты нәман. Біздер некемізді қидырту үшін жасыл түсті киім киген едік. Рәсім аяқтала келгенде жарылыс болды. Қалыңдық 14 туысынан айырылыпты. Күйеу жігіттің де туыстары бақилық болған. Мен үмітімді үздім, тойыма арнайы келген ағам мен достарымды жоғалтып алдым. Тәуелсіздік күні енді мен үшін мереке емес. Шабуылды Ресей мен өзге елдерде қауіпсіз деп танылған ислам мемлекеті террорлық тобы өз мойнына алды. Талибан қозғалысының қылмыскерлері жарылысқа қатысымыз жоқ деп отыр. Олар Кабулдағы жарылысты сынға алуда. Өткен жылдың соңынан бастап талибандықтар ақштың әкімшілігімен келіссөздер жүргізіп келеді. Олар Ауғанстан аумағынан түгел шетелдік контингентті алып шығуын талап етуде. Құрама штаттар болса талибан қаруларын тапсырып елдің үкіметімен келіссөздер жүргізу керектігін алға тартады. Осы уақытта ислам мемлекеті Ауғанстан аумағында өз ықпалын күшейтіп талибанды әлсірету үшін жұмыстануда. Бұған қарымта жауап ретінде талибандықтар ИГИЛ-мен күресті арнайы топ жасақтапты. Ирандық ГРЭС бір атты су кемесі ақыштың сұрақтарына қарамастан Гибралдың аумағынан аттанып кетті. Шілде айында британдық құқық қорғаушылар Панамалық таумен келе жатқан ирандық кемені тоқтатты. Әскерлер кеме шикі мұнайды тасымалдайды деп айыптап отыр. Ал мұнай Еурокеңестің санкциясына ұшыраған Сирияның зауытында өңделетін көрінеді. Бұған қарымта жауап ретінде Ормуз шығанағында жүзіп жүрген британдық танкер Стена Эмпероны құрықтап кемені бірнеше ережені бұзды деп айыптайды. Сондай-ақ ирандық билік Сирияға мұнай жөнелтетіндерін де атап өтті. Содан кейін
британдық үкмет Грайс бір босату туралы шешім қабылдады. Экипаждың қызметкерлерін 15 тамызда босатты. Бірақ ақыштың соты Иранға қатысты санкция бұзылғандықтан кемені құрықтауға ордер беріп, 2 миллион баррель көлемінде мұнайды және миллион доллар көлемінде айыппұл салу туралы шешім қабылдады. Ақш Грибалттың билігіне танкерді одан әрмен құрықтауға байланысты өтінішін білдірді. Гибралтал болса бұл ұсынысты қабылдамады. Ақш Гибралталдың билігіне танкерді одан әрмен құрықтауға байланысты өтінішін білдірді. Гибралтал болса бұл ұсынысты қабылдамады. Олар бұны Еврокеңеспен ақыштың Иранға қатысты салынған санкциясы деп бөлек түсіндіреді. Содан кейін Грейс бір кемесі теңізге шығу үшін атауын өзгертті. Панамалық билік су кемесіне олардың жалауымен теңізге шығуларына тыйым салды. Түріктің Дербақыр қаласында наразылық шарасына шыққан бір топ адамды қуып жіберді. Олар Дербақыр Мардинван қаласының мэрлері Ауысқан сынға алды. Үкімет шаһар басшыларын Күдірстанның жұмыс партиясымен келісімге келді деп айыптайды. Аталмыш партия Түркиямен бірнеше елдің аумағында террорлық топ деп танылған. Оларға қатысты қылмыстық іс қозғалыпты. Барлық қызметкерлердің құқықтары сақталады. Әркім өз жұмысын жалғастырады. Ал айыпталған жандарға қатысты заңға сәйкес шаралар қолданылады. Түркияның президенті наурыз айында жергілікті сайлауда Күдірстанның жұмыс партиясына көмектескісі келген шенеуніктерді жазаға тартылады деп ескерткен еді. Дербақыр Мардин мен Ванның басшыларын террорлық ұйымға көмектесті деп айыптап отыр. Аталған шенеуніктер Халық демократиялық партиясының мүшелері. Партия күдірділіктер көрінеді. Оның басшылары мэрлерге жалған айып тағылып, дәлелдер шындыққа жанаспайды дейді. Түркияның ішкі істер министрлігі жұмыс партиясы өз ықпалын күшейту үшін көптеп шенеуніктерді пайдалануда деседі. Министрліктің дерегі бойынша қылмыстық іс 29 провинцияда қозғалды. Полиция 408 адамды тұтқындады. Осындай қала мэрлерінің қызметтерінен босату 2016 жылы әскери төңкеріс бола жаздаған кезде тіркелген еді. Сол кезде ол шенділерді террорлық ұйымды қолдады деп айыптаған болатын. Италияның оңтүстігінде француздық турист Симон Готенің мүрдесі табылды. Ол бір жарым апта бұрын Кампания облысының аумағында жоғалып кеткен. Құтқарушылар оның денесін Бельведре ди Чоландре қаласының маңынан тапқан. 27 жасар Готе студент болыпты. Ол 2 жылдан берді Римде тұрып, диссертациясын жазған. Ол 8 тамызда Пеле Кастро Бусентино қаласына саяхатқа аттанған. Саяхатшы келесі күні құтқарушыларға хабарласып, жартастар құлап, аяғын сындырып алғанын айтып көмек сұрайды. Алайда Готе қай жерде екендігін айта алмай, теңізді көріп тұрған жеткізіпті. Құқық қорғаушылар туристтің қайдан хабарласқан анықтай алмапты. Себебі аталмыш өңірде ұялы байланыстың бағаналары аз болғандықтан іздестіру операциясы ұзаққа созылыпты. Іздестіру құтқару тобында 140 мың шаршы метр аумақты іздестіріп шуға тура келген. Готенің туыстары іздестіру шаралары баяу жүргендігін айтып отыр. Мәселен, жоғалған туристті іздестіру үшін алғашқы ұшақ әуеге тек 2 тәуліктен соң көтеріліпті. Сонымен қатар іздейтін жасақтарында саны аз көрінеді. Француз азаматын Поле Кастро Бусентино қаласында болғандығы анықталғаннан кейін тапқан. Жоғалған студенттің туыстары ол тірі табылады деген үміт артқан еді. Олар жағдайға жақсы дайындалғандар. Готенің жейтін тамағы мен ішетін суы бар деп пайымдаған болатын. Туристтің неліктен жан тапсырғандығы тергелуде. Сондай-ақ құқық қорғаушылар Готені құтқару мүмкін бе еді? Оны да тексеретін болады. Бразилияның полициясы қаланың іргесіне қатынайтын автобусты 30 шақты жолаушысына кепілдікке алған ер адамға оқ атты. Салдарынан аталған азамат көз жұмған. Абырой болғанда бірде бір жолаушы жардап шеккен жоқ. Оқиға Рио-Нитерой көпірінде тіркелді. Аталмыш тас жол Рио-де-Жанейро мен Нитерой жалғайды. Қылмыскер өзін әскери полиция қызметкерімін деп таныстырып, автобусты тоқтатуды сұраған. Ол тапаншасымен және пышақпен қаруланып, көлікті жағып жіберем деп қорқытқан көрінеді. Кейін тапаншаның ойыншық екені анықталды, бірақ ер адамның ешқандай талап-тілегі болмаған. Қылмыскер келіссөздер барысында кепілдікке алған 6 адамды босатты. Ол 2 адамды араға салып, біраз уақыт азаматтарды бостандыққа жіберіп отыр. Бір әйел адам босап шыққан соң есінен танып қалды. Кейін ер адамның өзі автобустан шығып, полиция қызметкерлеріне белгісіз затты лақтырған. Осы жағдайды сұрмерген пайдаланып, қылмыскерді атып түсірген. Азаматтарды тұтқыннан босату операциясы 4 сағатқа жалғасты. Өкінішке орай, бұл жақсы нәтиже емес, ол тірі қалуы керек еді. Алайда біздер кепілдікке отырған азаматтарды ойладық. Біздің бірінші мақсатымыз жолаушыларды құтқару. Қылмыскерді құрықтау операциясын әскери полиция қызметкерлері жүзеге асырды. Қылмыскер туралы әзірге ақпарат жоқ, оның неліктен шабуыл жасағаны да белгісіз. Рио-Нитерой көпірі ең маңызды тас жолдардың бірі. Болған оқиғаға байланысты көпірде ұзын-сонар кезек пайда болды. Көліктер бірде бір бағытқа қозғала алмай қалған еді.
Ақш президенті Данияға арнайы іссапарын кейінгіге қалдырды. Бұған себеп Гренландыдағы сауда төңірегінде елдің үкімет басшысы Метте Фредериксонның пікірі. Ертеректе Трамп Құрама Штаттар әлемдегі ең үлкен аралды сатып алу тақырыбы қызықтыруы мүмкін деп пікірін ортаға салған еді. Даттың премьері бұл идея көңілге сенімге ұлататынын және аралдың сатылмайтынын жеткізді. Ақш президенті бұған қарымта жауабын өзінің твиттерінде қалдырды. Ол Дания ерекше өзге ұқсамайтын халқы бар екендігі туралы жазған. Президент алайда елдің үкіметі аралды саудалау туралы тақырыпты талқымесе де ол қыркүйектің 2-3 жоспарлаған кездесуді кейінге қалдырамын депті. Сондай-ақ Трамп Фредериксонға шыншылдығы үшін алғысын білдірді. Ол Ақш пен Дания қыруар қаржыны үнемдеп уақытты зая кетірмек дейді. Есекте президент қос тараптың кездесуі болады деген сенімде. Гренландия аралы солтүстік Американың солтүстік шығысында орналасқан. Оның Атлант мұхиты мен Мұзды мұхиты шайып жатыр. Гренландия Данияның құрамында. Алайда аралдың автономиясы кеңінен қанат жайған. Арал Арктика үшін стратегиялық өте маңызды. Оның қойнауында пайдалы қазбалар мол. Екінші дүниежүзілік соғыстан кейін Гренландияны ақш президенті Гарри Трумен сатып алғысы келген. Президент арал үшін 100 миллион доллар қаржат ұсынса да арал сатылмаған. Италияның үкімет басшысы президент Серджо Матерланың резиденциясына қызметін босатуды сұрап келді. Ол вице-премьер Матео Сальвиндік билік коалициясы өз жұмысын тоқтатты деген мәлімдемеден соң қызметінен кету туралы шешім қабылдапты. Саяси тоқырау тамыздың бел ортасында басталды. Ол кезде елді коалиция Турин мен Леонды жағалайтын теміржолдың құрылысына байланысты ортақ шешімге келісе алмады. Бес жұлдыздың қозғалысы жобаға қарсы шықса, Сальвин басқаратын лига бұл шешімді қолдамады. Вице-премьер бес жұлдыздықтар үнемі реформаны шектейді. Сол себепті жаңа сайлау ұйымдастыру керек дейді. Сондай-ақ ол партия үкіметке сенімсіздік вотумен жариялайтындарын да жеткізді. Кейін олар бұл шешімдерінен айнып қалған. Алайда бұған қарамастан Конте қызметінен кетпекші. Премьер елдегі саяси тоқырауға Сальвинді кінәлап отыр. Мен мәселе жоқ екендігін айттым. Елдің саяси тоқырауға байланысты кімнің жауапты екендігі есенейден белгілі. Алайда олардың саяси батылы бармаса, мен бұл шешімді қабылдамаймын. Мен бұл шешім мәселеден шығатын жалғыз жол деп білемін. Матео Сальвини Контенің Сенатта сөз алған тұста залдан кетіп, заңсыз босқындарды түсіру турасына мәселелерді шешуге аттанды. Ал премьердің таққан айыбына ол қарымта жауабын бейнежазба арқылы жолдаған. Біз ештеңеден қорықпаймыз, арымыз таза. Әр ұят парламенттегі орнынан да биік. Алайда олар мен қызметімнен кетіп, порттарды ашқызамыз деп ойламасын. Италияның президенті премьердің отставкасын қабылдап, тоқырау туралы өз шешімін тапқанша жұмыс жасауға ұсынды. Енді президент кеңесін соның аясында жаңадан үкімет жасақтауға болады деп анықтау тиіс. Егер аталмыш жағдай мүмкін болмаса, Италияда уақытынан бұрын сайлау болуы мүмкін. Израиль мен Оңтүстік Корея 3 жылға жалғасқан еркін сауда келісіміне қол жеткізді. Бұл туралы премьер Биньямин Нетаньяху мәлімдеді. Израиль экономикасы дамыған ел. Біздің жаңа серіктестігіміз қос елдің экономикасын жақсартады деген үміттемін. Бұл келісімнің құны 2,5 миллиард долларды құрайтын тауар айналымын арттырады деген сенімдемін. Енді Оңтүстік Корея Израильге салықсыз автокөлік, оның темір терсектерін, ойыншықтар, тұрмыстық техника мен электронды компоненттерді экспорттай алады. Шекара салығын алып тастау арқылы израильдік тұтынушылар тауарларды арзан бағамен сатып ала алады. Мәселен, көлікті қолайлы баға алу мүмкіндігі туып отыр. Себебі тұрғындардың басым көпшілігі осы елдің темір тұлпарын таңдайды. Ал Оңтүстік Кореяға баратын израильдік тауарлардың 95% үшін салық салынбақ. Жеңілдіктер құрал жабдық, электр тауарлары, медициналық, техника, косметика, шырын мен тыңайтқыштарға арналған. Оңтүстік Корея мен Израильдің ұқсастықтары көп. Қос елдің экономикасы жақсы дамыған. Мен жаңа келісім инвестицияның көлемін арттырып, жоғары технологиялық қарым-қатынасты бекіте түсетініне сенімдімін. Ортақ келісімге қос елдің үкіметі қабылдап, парламентте ратификациялануы керек.
Гонконгтың Юэн Лонгатта метростанциясына жүздеген азамат адамдарды соққа жыққан жандар жазаға тартылмаған үшін наразылық шарасына шықты. Осы станцияда тура бір ай бұрын жүздеген ақ жиде киген адам наразы топқа және жолаушыларға шабуыл жасаған болатын. Олар көбіне қара түсті киген азаматтары таяқтың астына алып, бұл түс экстрадациялы туралы заңмен қолдамаған жандардың символына айналды. Шабуылдың салдарынан жүздеген адам зардап шегіп, 45 адам түрлі дене жарақатын алып, ауруханаға керуетіне таңылған болатын. 21 шілдеден күні бүгінге дейін шабуыл жасаған бірде бір азаматқа қарсы ешқандай айып тағылған жоқ. Біздің осы жиналысымыз бір ай бұрын болған оқиғаны еске түсірмек. Адамдар аталмыш оқиғаның естен шықпағанын білуі қажет. Себебі бірде бір адамға айып тағылмады. Гонконг қоғамында қауіпсіздік ұғымы жоғалды. Яғни біздер полицияның жұмысына сенімсіздікпен қараймыз. Бейбіт отырып наразылықтарын білдірген акцияның соңы полициямен текетіреспен аяқталды. Наразылық шарасына шыққан адамдар еденге сұйық май құйып, тәртіп сақшыларын тоқтатқысы келген. Гонконгтың көптеген тұрғындары наразылық шарасына шыққан жандарды қолдайды. Алайда олар наразылық шарасын бейбіт түрде өтсе дейді. Біздер полициямен қылмыскерлер қоян-қолтық жұмыс жасайма, соны білгіміз келеді. Яғни бұны анықтап алу керек. Бұл азаматтардың ашуына тиіп, алайда наразылық шарасы полиция араласқанша бейбіт өтті. Біздер олардың қасақана станцияда шу шығарғанын көрдік. Азаматтар маңызды деген дүниесін қорғаштап жатыр. Алайда қазіргі таңда наразылық шараларында көптеп күш қолданылуда. Бұл шындық. Сол себепті мен бұқара халықты ойлап сабыр сақтауға шақырамын. Осы уақытта Гонконгта тағы бір наразылық шарасы өтті. Ұлыбритания елшілігінің алдында азаматтар елшіліктің қызметкері Саймон Чхенге көмектесуді сұрады. Ол 8 тамызда материктік Қытайға іссапармен барып, кейін қайтып оралмаған. Кейін Қытайдың ішкі істер министрлігі Чхенда Чжэнді тұтқындағанын жеткізді. Ол заң талаптарына сәйкес 15 күн қамақта ұсталмақ. Бұған өзге елшілік қызметкері туралы ақпарат жоқ. Наразылық шарасын Чхеннің досы ұйымдастырыпты. Оның айтуынша тұтқындалған азамат тіпті Гонконгтағы акцияларға қатыспаған. Менің ойымша Гонконгтың билігіне біздің сауалдарымызға жауап беретін уақыт келді. Гонконгта наразылық шарасы наурыздың аяғында тұтан. Тұрғындарды жергілікті билікті экстрадациялы туралы заңнамасын қабылдамақ болғандағы тұрғындардың шамына тиді. Жаңа заң іс қозғалған күдіктілерді материктік Қытайға жөнелтілуге мүмкіндік береді. Азаматтар осындай заң жобалары арқылы Қытайлық компартияның өкілінен шықпаған жандарды қудалай ма деп алаңдап отыр. Үндістанның Джамау мен Кашмир штаттарында коменданттық сағат жалғасуда. Үлкен банк пен мектептер жабық, дүкен, мобильді байланыстар сөндірілуде. Барлық жерден әскери қаруды көруге болады. Қауіпсіздік үшін қолға алынған талаптардың қолданысқа енгеніне бірнеше апта болды. Үндістанның үкіметі қос өңірдің автономиясын алып тастамастан бұрын штаттағы әскерді жіберген болатын. 5 тамызда билік аты заңның 370 бабын алып тастады. Қос өңірдегі территориясын екі бөлікке бөлді. Әскерилер наразылық шаралары мен терактың алдын алу үшін керек болды. Алайда бұған қарамастан наразылық шаралары тіркеліп жатыр. Сол себепті азаматтар көшеге шығуға, баларын мектепке жіберуге қорқып отыр. Бұл жер полицияның бақылауында, барлығы жабық тұр. Құды түрмеде отырған секілдіміз. Кішкентай бүлдіршіндерді үйде қамап қоямыз. Джамау мен Кашмир дауылды аймақ. Кашмирдің 30% Пәкістанның су қоластында. Сол себепті олар өңірдің қалған аймағын иемденуді көздейді. Штат бірнеше мәрте Үндістан мен Пәкістан арасындағы соғыстың басты себебіне айналды. Сондай-ақ штаттың өзінде наразылық шаралары жиі ұйымдастырылады. Бұл шешімді Үндістан Джамау мен Кашмир тұрғындарының өмірін жақсарту үшін қабылдамақ деп түсіндіреді.